Май және Баянаулы аудандарында сағалық массивтерді қалпына келтіру бойынша кешенді жұмыстар басталды. Май ауданына іссапармен барған аймақ басшысы осы мәселені талқылады. Бұл жоба облыстың мал шаруашылығының дамуына септігін тигізбек. Етті мал шаруашылығын дамытуға кедергі келтіретін жүйелі мәселелердің бірі жемшөп базасының әлсіздігі, сапалы шабындықтардың жоқтығы деді облыс әкімі. Бұрын Ертіс өңірінде жай шабындыққа қарағанда шығымдылығы 6-7 есе жоғары болатын сулы шалғынды 9 массив болса, бүгінде небәрі 3-ші ғана бар. Облыс әкімі мамандармен бірлесе отырып, Қолыбаев массивін қалпына келтірудің мәселесін қарастырды. Шаруашылықтармен жаңағы тұрғындардың саны көп болу керек. Бұл сіздерде жаңағы 110-115 адамның ғана игілігіне жұмыс істеу керек та. Бүкіл жағалау бойынша орналасқан ауылдардың бәрі тұрғындары шөпті шабатындай мүмкіндігі болу керек. Дұрыс па? Енді әрине әр тұрғында өзінің мысалы оған тракторы жоқ, жаңағыдай шабатындай жабдықтар жоқ. Бірақ ертеңгі күні біреулер қосылып бірімен бірігіп жаңағыдай кооперация сияқты соны істегенде жаңағы шөпті арзан бағамен сатып алатындай мүмкіндіктер болу керек те, өйткені бұл енді жер деген жалпы мемлекеттік халықтың жері ғой. Аймақ басшысы 2024 жылдың наурыз айына дейін ауданы 14,5 мың гектарды құрайтын Қолыбаев массивін қайта жаңғыртудың жобалық сметалық құжатын әзірлеуді бастауды тапсырды. Бұл бағыттағы кешенді жұмыстар Май және Баянаулы аудандарынан басталады, өйткені дәл осы өңірлер құрғақшылыққа ең бейім. Жанасыл Серікбол, Ертіс Ақпарат, Май ауданынан.